Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Бұл ән сайыс алаңы. Қарсыластар ережені біліп келді алаңға. Оңай болмайды, есесіне қызық болады. Бұл жұлдызды жекпе-жек. Қош келдіңіздер. Құрметті көрермендер, алдымен ережемен таныс болыңыздар. Сайыс үш кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңде қатысушылар өз репертуарындағы әнді айтады. Екінші кезеңде қарсыластар бір-бірінің репертуарындағы әнді шырқайды. Үшінші кезеңде бағдарламамыздың бас модераторы Мейрамбек Беспаев мырза таңдап берген әнді қосып бірдей орындаушы айтып шығу керек. Және үшінші кезеңнен кейін біздің қазылар алқасы дауыс береді. Ұпай сандары тең түскен жағдайда Мейрамбек Беспаев мырзаның тағы да бір дауысы бар. Сәйкесінше біз жеңімпазды анықтайтын боламыз. Дайын болсаңыздар, біз бастаймыз. Қос бірдей қатысушыларды ортаға шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Оң жағымда Ғаділбек Жаңай. Ғаділбек Жаңай және оның жақтастары, қолдаушылары. Жұлдызды жекпе-жек деген өзі қызықтырып тұрды мені. Себебі қалай болады ол жұлдызды жекпе-жек? Кіммен жекпе-жекке шығамыз? Жекпе-жекке шыққанда не болады? Қандай қызықтар болады? Маған соның бәрі қызық. Себебі енді қазір күнде бір жаңа жоба туып жатыр. Әлем бойынша жалпы қарап отырсаң, жаңашылдыққа құмартып жатыр қой бәріміз. Сол ойлаймын, бір ерекше жаңа бір жоба болады шығар деп саған үмітім мол. Сондай болса екен деп ниет қылып отырмын. Жекпе-жек деген сөздің өзі қызық болып тұрды мысалы. Неге ол жекпе-жек, неге ол 2-1, не болмаса 4-2 емес та мысалы. Сол ойлаймын, бір ерекше болды. Жанды дауысты айту ол керек деп ойлаймын. Себебі белгілі бір уақытта жазған эмоцияң, сол кездегі эмоция мен ол қазіргі эмоция мүмкін екеуі бір жерден орын таба алмайтын шығар. Сондықтан сол кездегі жаңа эмоцияны жеткізу үшін жанды дауысты айтқан дұрыс деп ойлаймын. Және осы жобаның бірден бір ерекшелігі және маған өте қатты ұнап тұрған несі де осы. Әндері жыл сайын жаңағы әдемі бір жаңа стильді жаңа балаларға көңіл көтеретін бір сондай әдемі стильмен ән орындап жүрмін. Маған өте ұнайды. Биі сахнада өзінің ұстауы жалпы адамгершілік қырлары маған өте қатты ұнайды. Мен жекпе-жекте осы бейбітпен жаңағы бастағалы тұрғанмен өте қуанып отырмын шынымды айтайын. Сол жақта Бейбіт Көшқалиев және оның жақтастары, қолдаушылары. Қызық қой бұл. Шында ондай жоба енді біздің халық қазір жаңағыдай жанды дауыс деген нәрсеге үйреніп жатыр. Қайтып шығып жатыр. Бұрын бәрі фонограммамен шығамыз, шынымен тойларда фонограммамен шығамыз мысалы болады. Енді қазір осындай деңгейге оғаннан кейін неге ол қатыспасқа? Ертең қалай мүмкіндік болмай қалады, сол үшін ол үлкен мүмкіндік. Мен үшін қатысу керек, ондайға көрсету керек. Әрине біз бұл жерде жаңағы бәсекелесеміз бәрібір. Ол мүмкін болады, ол болу керек, ол жақсы нәрсе. Өмірде жаңағыдай неміз сәлем деу ұрысып кетпейсің ғой бір бағдарлама үшін. Мен қандай бір сайысқа барамын, дайындалып барамын. Оның үстіне қазір рахат қой, халық жаңағы ойын тікелей білдіре алады. Сол жерде тұрып, ой сен ән айта алмадың, сен бүйте алмадың, сен сөйте алмадың деп соның бәріне дайын тұру керек қой адам. Әрдайым мақтай бермейді ғой сен. Шоу бізге жасауымыз керек. Енді оны көре жатар. Біз қазір мына жерде мен айтпай қояйын, оны не істейміз, не істеймін, не істеп қалуымыз мүмкін деп халық өзі көреді, құдай қаласа. Бірақ міндетті түрде қазір шоудың заманы, шоу болу керек, қызық болу керек. Жаңағы мысалы сіздер жақтан, ұйымдастыру жақтан ол свет, ол дұрыс музыка, дұрыс микрофондар жаңағыда, дұрыс дыбыс деген сияқты. Ал бізден шоу, қимыл, эмоция. Бүгінгі жекпе-жекке
өз бағасын беретін төрешілермен таныс болыңыздар. Мейрамбек Беспаев. Сазгер Ринат Гайсин. Әнші Саят Медеуов. Әнші Сәкен Майғазиев. Әнші Мадина Садуақасова. Әнші сазгер Лұқпан Жолдасов. Сазгер Арман Бексултан. Ал жігіттер ортаға келіңіздер. Сайысты бастау оңай емес. Кім бірінші болып бастайды? Енді бейбіт енді сахнаға ерте келген ақсақал ретінде, қара сақал ретінде. Мен бейбіт мырзаға. Бейбіт, бірінші бастаймыз ба? Әлде Ғаділбек мырза бастасын ба? Егер қиын болып жатса, таңдау ретін біз Мейрамбек мырзаға береміз. Сол кісі таңдап береді. Ешқандай проблема емес. Мейрамбек мырза? Жоқ, Мейрамбек ағамыз шешіп тастасын. Кім бірінші бастайды? Шешіп тастаңыз, мына жерде айтып жатыр. Бейбіт Күшқалиев. Енді бұл жерде Ғаділбек ерте келген сақалын сыйлап бір көрегендігін көрсетіп отыр, сондықтан Бейбіт мырзаға жол беріп отқаннан кейін Бейбіттен бастасақ қалай қарайсыздар? Жақсы, біздің көрермендеріміз де қарсы емес сияқты. Ғаділбек, тамаша орныңа жайғасаңыз берсең болады. Бірінші болып бастайтын бүгінгі жұлдызды жекпе-жекті ашатын Бейбіт Көшқалиев, қошеметтеріміз. Шапола! Ла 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 ла
кеттік. Қошеметтеріміз, Бейбет Қошқалиев. Рахмет, Қалдыбек. Өмірде доспыз ғой. Бүгін сахнада қарсыласыздар, әрине, дұрыс айқындап өттің. Және әннің өзінің де астары бар, уайымдай берме. Қалдыбек, сен бүгін бәрібір жеңілесің деген мақсатты айтылып жатқан сияқты бұл ән. Тамаша, қошеметтеріміз, Бейбет Қошқалиев. Ал енді кезек қазылар алқасында Лұқпан аға, сөз кезегі өзіңізде, бағасын беріп өтсеңіз, жалпы көңіліңізден шықты ма? Көңілден шықты. Танасыздан жақсы шықпай, әдемі айтып шықтың, маған өте ұнады, молодец. Жақсы, Ринат мырза. Бір өзгеше бір, өзінше бір ерекшелігім бар осы. Әндерінде ерекше, өзінде бейінде ерекше. Ешқандай күмән жоқ. Қасапшысын ба? Енді қазылар алқасының құрамы өте келбет болып отыр, бірақ та сол қазылар алқасының құрамына сұлулық беріп отырған сөз кезегі Мадина Садуақасова да. Негізі бізде, қазақта бізге жекпе-жек деген болмайтын сияқты. Өйткені өздеріңіз көріп отырсыздар, қандай жекпе-жек бұл? Екеуі дос. Сахнада да жаңағына екеуі үйлесіп жатыр дауыстары да, бір-бірін қолпаштап, қолдап. Ырғақты ән оңай емес орындау, қимылдап жатыр, билеп жатыр. Әрине, оған да бір баға қосуға болады, өйткені өздеріңіз білесіздер, демді бір қалып тұстау, және де әнді орындау, билеп тұру оңай емес. Сондықтан да бейбіт жарайсың. Рахмет. Сәкен мырза, өзіңізде. Ассаламу алейкум, әнсер қауым. Мадинаның сөзінің жаны бар. Шында ондай бимен, қимылмен тұрып ән шырқау өте қиын. Және бұл речитатив деп жатады. Сөзбен арасында буындарды сезіне білу. Ол көбіне арынби әншілерде жақсы қалыптасқан. Неге десеңіз, менімен біргеше, бірге-бірге Ғаділбек деп атқан нәрселердің бәрін бір буынға кіргізу, бір тақтың ішіне, екі тақтың ішіне сыйғызу, оның барлығы оймен келетін дүние, ішкі пульспен келетін дүние. Сол себепті сен мықты орындаушысың, менің жерлесімсің, өйткені сен Қазақстаннансың. Ғаділбек шошып кетті, қорқып. Мен де түсінбей қалдым ғой. Жақсы, Бейбіт, алға. Жақсы, Саят мырза. Ассаламу алейкум. Жалпы мен өзім билеп тұрып ән айтқан адам көрсем разы бола беремін. Өйткені бір орында тұрып әрең айтып шығамыз. Билеп тұрып ән айтып шығу ол кез келген адамның қолынан келмейді. Оны Ұлықаң да жақсы біледі, Мейрамбек те жақсы біледі. Сондықтан ризамын. Жақсы, және қорытынды сөз. Бейбіттің өзіне жарасып тұр. Әні де, сөзі де, биі де жарайсың Бейбіт, жақсы деген баға беремін. Рахмет, Арман мырза. Рахмет, Алла разы болсын. Мейрамбек мырза, модератор ретінде. Ассаламу алейкум, ардақты ағайындар. Енді біз бүгін шынында да қазылар алқасы деуге келмейді. Біз бәріміз достарымыз, біз бәріміз қолдау үшін келіп отырмыз. Осындай хабар арнасына рахмет, осындай дыбыс, жаңа жарық, сахнаны бергеннен кейін дүлдүлдеріміз шырқамағанда, ең мықтыларымыз ән айтпағанда кім айтады? Біз соларды көріп, кішігірім концертін көруге келдік деп айтсақ та болатын шығар. Сондықтан енді қараңыздар, әдемі концерт, тірі дауыста достықтарын көрсетіп отыр. Нағыз сахнаға жаралған Бейбіт екен көрініп тұрсыз ғой. Соны, осыны біз тағы да бір дәлелдеу үшін осы жерде отырмыз деп отырмын. Рахмет. Аман бол Бейбітжан. Біз әлі талай-талай қызықтар осы жерде шоу көреміз ғой деп отырмыз. Ғаділбекті өзінің осал емес екенін жаңа көрсетіп қалды ғой. Тыпыршып кәдімгі суытылған аттай бәйге көрсе, жаңағы дүбірлеген доданы көрсе, тыпыршып тұра алмай тұрғанын көрсетіп тұр. Сондықтан шын жүректер осындай болу керек деп ойлаймын. Сахнаға шыққаннан кейін жану керек. Рахмет Бейбітжан. Біз сендермен ұялмаймыз, біз сендермен мақтанамыз, қуанамыз осындай әртістеріміз барға болғанда. Тамаша, осындай тілекпен біз Бейбіт Қошқалиевті орнына бара берсін дегіміз келеді. Бүгін қарап отырсақ, қолдаушылар өте белсенді. Қолдаушыларға бір рахмет айтып қояйықшы.
Қазір ортаға шығатын өнерпаздың энергетикасы, бар эмоциясы қолдаушыларынан да артық десек болады, көп десек те болады. Қарсы алыңыздар бүгінгі жұлдызды жекпе-жекті жалғастыратын Ғаділбек Жаңай. Құрметтеріміз, Ғаділбек Жаңай. Жүрекке керек екенсің деген ән, су жаңа ән, байқап отырсыздар. Сиясы әлі кеппеген, сау кесер десек те болады, жұлдызды жекпе-жекте сау кесер ән. Қазылар алқасы, Арман ағадан бастайық. Арман мырза, ұнады ма? Жарайсың, Ғаділбек. Егер де бұл әнді жарыққа шығаратын болсаң, енді осы айтқаныңды тазалап шығарып жібере салуға болады. Өйткені таза айтып шықтың, жарайсың. Жақсы, Саят мырза. Ашқанға да серік, қуғанға да серік болып отырмыз. Жақсы айттым. Сәкен мырза. Ғадоштың вокалдық шеберлігін жақсы білеміз. Оның ішінде әсіресе жастарды жіті қадағалап жүретін мен жақсы білемін. Барлығын дерлік зерттеп жүрмін деп айтсам болады. Ғаділбек кәдімгі бүкіл толық дауысымен, фортомен шырқап келе жатып, соңындағы субтонмен шырқаудың өзі қатты айқайлап келіп, жай шырқаудың өзі өте қиын. Сен кәдімгі тамағыңмен
желбезектеріңмен жұмыс жасай алатын әншісің. Сип деп айтады, хрип деп айтады, осы қырылдау, ысылдау, сондай дауыстарды ашық шығару, сондай мүмкіндіктер сенде, шеберліктерің басым. Әнің де керемет екен. Мүрсезбен айтқанда сөзі де керемет екен. Жүрекке жақын керек адамдарың көп болсын. Бәрекелді. Мадина ханым, жүрекке керек екенсің деген әні. Сіздің жүрегіңізден орын алды ма? Бұл әнің хит болады ба? Болатын сияқты. Қанша айынан құтылатын сияқтымыз. Жүрекке керек екенсің. Керек, Әділбек. Бұл ән керек болды. Рахмет, жақсы енді біз сахнан сырттан қарап отырмыз. Қос бірдей сазгер бірге отырып алған, бірақ жүздерінде ешқандай эмоция байқалған жоқ. Неге деген менде де сұрақ бар? Неге? Мадинаның сөзіне қосыламын. Сонда мүмкін ішінен неге мен осындай әнді мен шығармадым деп қиналып отқан шығар екен. Енді бейбіт екеуін салыстыруға болмайды, бірақ бейбітте мысалы мынау жандыратын әндері бар да. Кәдімгідей бір. Ал Ғаділбекте ой тудыратын әндер бар. Ол деген шынында ол, мысалы, сезімді оятатын, ой тудыратын. Мысалы, менің ең жақсы көретін әншім, бұл біздің осы жобаның авторы Мейрамбек Беспаев. Өзім мысалы, кішкентай кезінен тыңдаған. Бір қошемет. Ол мысалы, ой тудыратын әнші де, әндері де. Ал Ғаділбектің универсалдық бір әнші. Жақында мысалы бұл 2 ай бұрын үлкен бір концерт берді. 2 сағат жарым жанды дауыста ән айту деген ол кез келген адамның кез келген әншінің қолына келмейтін зат. Сол үшін Ғаділбек, басым дегенім саған. Сен нағыз талантсың. Рахмет. Ұлпан аға? Кідай. Жақсы ғой, жақсы. Бірнеше сөздер жақсы. Болды. Болды. Басқа не айтамын? Мақта. Батфа. Ой, бәрекелді. Жақсы. Ал енді Мейрамбек мырза, алғашқы кезеңді қорытынды сөзі. Енді Ғаділбектің өзін тартып алу деген енді сұмдық қой ол. Құдайдан берген бір дарыны бар енді Ғаділбектің. Шында да кез келген ортаны ішінде өзіне қаратпай тұра алмайды. Сондай Ғаділбегіміз ғой, біздің әдемі ән, вкусы қандай жақсы негіз Ғаділбектің. Қай әнді айтса да әнге деген талғамы өте жоғары. Тау болады осындай бірдеңелерді. Оны жүрегі нәзік, жүрек сезіне білетін музыкан сондай әншілер табады деп ойлаймын мен. Ғаділбекке ризамын со жағынан. Енді Лұқпан қараш, кезінде өзің алып келіп едің осы өнер додасына. Қазір қалай өскен бала қараш. Өзін тартып отыр, бір керемет жұлдызға айналды. Шында да қазақтың жұлдызына айналды Лұқпан. Өте риза болып қуанып отырмыз. Жүрекке керек екенсің дейсің. Жоқ, сен қазаққа керексің Ғаділбек. Аман бол. Қазаққа керек екенсің деген әңгіме. Рахмет аға. Ғаділбек, аман бол. Рахмет саған. Әнің керемет екен. Бәрекелді, рахмет. Ғаділбек жаңайды құтты орнына шығарып салайық. Қайда барып отыратынын білмей қалдым ғой. Бейбіттің қасында тұра тұрайын ба кішкене. Құттықтамайсың ба не, бейбіт? Әдеке, құтты болсын. Бейбіт мырза қатты ойланып кетті. Ойландыратын әндер ғой. Құрметті көрермендер, бірінші кезең артта қалды. Кезекте екінші кезең. Қос бірдей өнерпаздарымыз дайындаламыз дегенше ортаға жұлдызды жекпе-жектің қонағын шақырғым келіп отыр. Жігер Ауыпбаев, қарсы алыңыздар. Жаным алдамадым, жаным алдамадым.
жырын. Сезініп арулар ешбір білмеген. Тыңдашы жүректің соққан дүрсілін. Кешір, кешір, кешір деп лүпілдеген. Жұлдызым кешір мені жұлдызым. Көздерің неліктен жаным күлмеді. Қамалым жүректің нәзік бұздықын. Бағымды біл алмасам кешір мені. Сені сүйемін деп мен мен алдамадым, жаным алдамадым, жаным алдамадым. Бармамадым, алдамадым, жаным алдамадым. Хей, алдамадым, сені сүйемін. Жаным сонымен құрметті көрермендер, біз алғашқы кезеңді аяқтадық. Екінші кезеңімізді бастаймыз. Ереже бойынша қарсыластар бір-бірінің репертуарындағы әндерді шырқау керек. Бірінші болып бастайтын Бейбіт Көшқалиев. Қандай әнін таңдады деп ойлайсыздар Ғаділбектің? Жоқ, жоқ, олай емес. Дұрыс айтасыздар, «Жылама жаным» деген әнді Бейбіт Көшқалиевтің орындауында тыңдап көрейік. Шыны керек сол немен Ғаділбектің музыкасымен шығып отырмын. Оны өзгерткен жоқпын. Сол үшін сол неде айтып беремін. Ең басы таза, дұрыс қателіктер жібермей айту. Өзімше енді өзімнің тембрімен Құдайдың берген болды. Сол ғана өзгерістер. Маған оңай. Ол Ғаділбек енді Стив Уандер емес қой. Немесе Майкл Джексон емес. Сол себептен өзіміздің сол былай айтқанда мен бір деңгейде айтып жүрген әншілер ғой, ол бір жамандаған емес, ол шын нәрсе. Сол үшін оның әндері былай айтқанда қара папса, ешқандай джаз емес. Оның жаңа айтайық қалған әндерін, яғни ол 25 алып менде ондай жоқ. Өйткені мен ондай әнші емеспін. Мен эстрада әншімін, менде басқа бағыт бар, сол жағы болмаса. Бірақ ол өзі папса айтқаннан кейін ол міндетті түрде папса сияқты, папсаның несімен қалайша бағытымен соның қағидаларын ұстап айту керек. Сол үшін маған оңай ол, ешқандай проблем емес. Енді оған қиын болып қалуы мүмкін. Себебі мен кішкене жаңағы рэп нелерді қозғаймын сол жақтарын. Енді оны көреміз қалай дайындалып жатқанын мен білмеймін Ғаділбектің. Жүрегіңді тыңда, шын бақытыңды ізде.
жылама жаным, кінәламағым, тағдырыңды сені мұң деп кенім. Жылама жаным, атады таңым, сенің де келер бір көктемім. Жылама жаным, кінәламағым, тағдырыңның сені мұң деп кенім. Жылама жаным, атады таңым, сенің де келер бір көктемім. Өкпелейсің кімге, қосылмас ай мен күнде. Мәңгі бірге болу жазылды дейсің кімге. Мен кетермін жыра, тамшымың болып шыра. Күзгі жаңбыр менен келіп тұрамын бірақ. Жылама жаным, кінәламағым, тағдырыңның сені мұң деп кенім. Жылама жаным, атады таңым, сенің де келер бір көктемім. Жылама жаным, кінәламағым, тағдырыңның сені мұң деп кенім. Жылама жаным, атады таңым, сенің де келер бір Бәрекелді, қошеметтеріміз Бейбет Көшқалиев. Жаңа бейнеде. Ал бірде сөз кезегін Ғаділбекке береміз. Бейбеттің орындауында қалай болды? Көңіліңнен шықты ма? Бейбетше айтып шықты. Бейбетше. Бейбетше. Жақсы. Өзінше айтты, әдемі. Ұнады ғой. Бәрекелді, қошеметтеріміз. Енді дәл осы жерде Бейбеттің жақтастарына, қолдаушыларына сөз берейік. Қалай болды? Во-первых, хочу отметить. Довольно-таки серьезная заявочка деген сияқты. Мен былай деп айтайын, біздер енді Ғаділбектің айтуында үйреніп қалдық, халыққа өтіп кеткен ән ғой. Ғаділбек жүрекпен айтты өзінің репертуарындағы ән. Бірақ бүгін Бейбіттің айтуында более академический болған сияқты. Бұл ән бір ерекше қалай орындаушылығы басқаша болынды, бізге өзімізге солай қабылданды. Бәрі орын-орныменен, бәрі күшті, ровно, как мелодично дейді ғой. Қалай орын-орнымен андай, господи, точку-точку дейді ғой, дәл сондай болды. Сондықтан да, Бейбітжан, мен ойлаймын, сен бұл әнді өзіңнің репертуарыңа алып алғаның дұрыс сияқты. Ғадош, бере сал, ол ән саған уже достойно отработал тебе. Сенде ханшайым бар, шүкірсің ғой әйтеуір. Сондықтан да, Бейбітжан, құтты болсын. Жақсы, сырым. Керемет орындалып шықты, жаңа Қайрекең айтып отыр. Өзінше айтып шықтым, керемет. Осы әнді ерекше жаңа бағытта естідік. Жаңа тыныс бердім ба дейсіз? Жаңа тыныс. Өте керемет ән. Құтты болсын. Жақсы. Өте керемет ән. Бүгін негізі... Қиым ән сосын. Айта кететін жайт, Бейбіт тірде айтып шықты. Хош. Жақсы. Репертуары ерекше бүгін Бейбіттің негізі. Уайымдай берме, жылама жаным. Ал енді қазылар алқасы Ғаділбектен кейін тамаша пікір болады деген ойдамыз. Бейбіт Көшқалиевті шығарып саламыз. Қошеметтеріміз. Рахмет. Концерт деп жатырмыз, бірақ та кеш деп жатырмыз.
Екінші кезеңнен бастап сайысқа айналып бара жатқан сияқты қолдаушылардың, жанкүйерлердің эмоциясынан, көрермендердің ықыласынан қарап отырсыздар. Қолдаушылардың өздері барынша дайындалып келген сияқты. Қандай жерге келген біліп келген сияқты, өйткені сайысты сөздерімен ерекше қолдауларымен қызықтыра түсуде. Қошеметтеріміз. Ал енді келесі болып ортаға шығатын орындаушы Ғаділбек жаңа екен білесіздер. Бейбіт Көшқалиевтің репертуарындағы әнді таңдап алды. Қандай ән деп ойлайсыздар? Дұрыс айтасыздар. Қайтесің өзгені деген әнді мен Ғаділбек жаңайдың билет тұрып айтқан образында көруге асықпын. Қарсы алыңыздар. Ғаділбек жаңай, қайтесің өзгені. Маған мықты келеді деп айта алмаймын біріншіден. Сонысында қызық болып тұр, мен нақты сол әнді таңдап алдым, мысалы қайтесің өзгені деген әнді. Маған өзіме қатты ұнайды, күшті ән. Енді мен білемін оны қазір қалай болады ертең. Енді қызық болайын тұр негізі, да? Өзіме қызық болайын тұр, мен қалай орындап шығам ондай стильдегі әнді. Бірақ сонысымен қызық болайын тұр да ол. Солай ғой. Бір жақсы шоу жасауға, шынайы шоу жасауға тырысамыз деп ойлаймын. Енді барынша жаңағы, енді айтып беруге тырысамын енді. Қайтесің жаным өзгені. Бір наурызда жаңағы келсем бейбіт осы әнді айтып отыр екен. Қайтесің жаным өзгені. Сөйтіп мен де шығып екеуміз бірге билегенбіз ғой осы биді. Күшті болған жерде күшті шоу болдық. Сөйтіп сондай бір шоу жасаймыз деп ойлаймын байғыз. Бейбітке осы сәттілік тілеп жүремін. Бейбіт бауырым осы бағдарламаның жалпы өнерде, өнерде жолы болсын, өте жақсы азамат, әнді жақсы көреміз. Қарсы тағдырға сүйуді босқа жандырма, іздеген көптен бақытты көңілін жаннан қалдырма. Өзгенің көздеп байлығын санаумен өтер күн ай жылың, таңдасаң мені сұлуым қайғысыз өтер жай күнің. Hey! Дәл өзіңде жандар қаладым, көз келмей менде ешкімді, өзіңе қана қарадым. Hey! Жүрім жолың, мен болам жаным керегің, әнімді саған шырқап келдім. Қайтесің жаным бейбітті, қаласаң билеп беремін. Hey! Жалған жолу біз
Жаңа бейне де шығып отыр. Ұнады ма көрермендер? Қолдаушылары не үшінге келген бүгін мінекі айқындалды. Тамаша. Ал, Бейбіт, бір-екі ауыз сөз. Ұнады ма Ғаділбектің орындауынан дәл осындай? Сөзсіз негізі енді халық куәгер, қазылар куәгер. Енді Ғаділбек лирик қой негізі. Бұл әнді енді маған арнай жазылғаннан кейін кішкене оңай соққан жоқ шынымен. Бірақ түсінігі бар, оны түсінумен қарау керек. Сол жалпы өте жақсы. Енді біз Ғаділбектің несін деңгейін, жалпы білімін білеміз музыкада. Сол үшін сыйлауға тұрарлық азамат. Қайрат, бағана жылама жаным әнін берсе де болады, Бейбітке деп жаттық, иә? Дәл осы әнді қазір енді келесі жолдары. Жалпы бұл әнді айтпақшы қалай болады? Қайтесің жаным өзген әнін Бейбіт бағана айтып отыр ғой, персональный дейді ғой, яғни арнайы жазылған ән, композитор отырып, сондықтан да бұл Бейбіт қана айта алатын ән деп білемін мен. Мен солай білемін, Ғаділбек, ренжімеңіз. Жақсы қолдаушы негізі. Былай негізі Ғадош шынымен де жұлдызды жекпе-жек шоу жасап берді. Барша энергетикасы мен барша динамикасын халыққа сыйлай білді. Халық отдача беріп, сондай бір үлкен жақсы сезімде болды. Қазылар алқасы бар, барлықтарымыз бар. Сондықтан да Ғадошке рахмет, осындай жақсы көңіл күй сыйлаған үшін. Бәрекелді. Өте тәуекелшіл әнші десек те болады. Дәл осындай әнді таңдап айтып шыққаның өзі бір үлкен. Негіз қиын болды, шын айту керек, Бейбіт. Ал енді қолдаушыларға кезек берейік. Қалай айтып жүрсің? Сонымен жігіттер. Ассалаумағалейкум біріншіден. Шынымды айтсам, бірінші ағаларымызға үлкен рахмет айтқым келіп отыр осындай үлкен жоба ұйымдастырғанына. Ағаларымызға қарап, біздер өсеміз. Ағалар өздерінің мықты тәжірибелі әнші екенін бізге тағы да дәлелдеп жатыр жастарға, көрермендерге. Тек қана алға, енді бұл ағаларымыздың жарыс деп ойламаймыз. Ағаларымыз айтып кеткендей, бізге үлкен концерт болып жатыр. Бізде билеп алып жатырмыз. Сол үшін Ғаділбек ағамыз қолдап келіп отырмыз. Аға, тек қана алға, біз сізбен біргеміз. Біз ағаларымыз сыйлаймыз деп қай жаққа жақтасып кетті өзі. Мына биді арнайы дайындалдыңдар ма? Уақыт жұмсап, фитнес жасап. Жоқ, қазір осы жерде шыққан не, қалай айтсам болады? Импровизация, иә. Осы жерде өзіміз шабыттанып ағамыздың орындағанына. Енді шыны керек, мына алғаш рет көріп тұрмын. Ғаділбек аға, сіздің осындай әнді орындап тұрғаныңызды. Мен өзім бірінші рет көріп тұрмын. Өзіңіз таң қалып жүрсіз ба? Өте ризамыз. Енді Бейбіт ағамызға сәттілік. Ғаділбек ағамызға жеңіс. Міне, не деген қолдаушылар. Жақсы, ал енді қазылар алқасы сөз кезегі өздеріңізде. Кім бірінші болып бастайды? Жоқ, бәрін айту міндет емес. Бір-екі азамат сөйлесе болды. Рұқсат болса мен айтайын. Бейбіт осы отандық бір бағдарламалардың, музыкалық бағдарламалардың бірінде өзінің жаңағы тек қана жылдам әндерді емес, баяу әндерді де шебер орындай алатын дәлелдеп, Музарт тобының «Сен келерсің бір күн» деген әнін жетер жеріне жеткізіп орындаған болатын. Сонымен бір рет таң қалдырса, бүгін тағы да таңдай қақтырып отыр. Ғаділбек, өзің байқағандай, бұл ән өте синкопаға толы, жаңағы қайырмасындағы слабый доляға түсетін жерлерде, изатак түсетін жерлерде сен сильный доляға түсіп кетіп жаттың. Оның барлығы белгілі, өйткені сенің тәжірибеңде жоқ әндер болатын. Мен де бір үлкен осы хабар арнасы ұйымдастырған бір жобада мен ән шырқаймын деп, рэп айтамын деп, осындай жағым таумай қалған сондай жағдайлар болған. Сол себепті бұның барлығы жанр, бұның барлығы бағыт, бұның барлығын игере білу керек.
Ең бір ұтымды дүниесі, екеуіңіздің, бір-біріңіздің әндеріңізді мысалыға, бейбіттің жылама жанындалуы, сенің қайтесің өзген алуыңның өзі, үлкен батылдық, батырлық, бел шеш, білек сыбан көрсетейік біз, керісінше барлық стереотипті сындырайық, өзімізде бар жоқ дүниені көрсетуге тырысып бағайық дегендерің, ол үлкен батырлық деп ойлаймын. Сол үшін ақ қошеметті қоюға болады. Тамаша. Рахмет. Біздің бейбітіміз Сәкен өте жақсы айтып кетті, тәтті орындады, мықты айтты. Қаттынады бейбіттің жан жылама жан бен. Ішінде де Ғаділбектің орындауында әбден жүрекке сіңіп қалған. Бүгін бір тамаша орындаулардың бір естідік. Рахмет бейбіт саған. Дауысыңа, дайындығыңа. Жалпы бүгін енді жекпе-жек деп қоямыз. Өмірде бәріміз доспыз ғой, бауырымыз. Бірақ сен бүгінгі қарсыласыңды үлкен құрметпен қарайтындығыңа риза болдым. Бұның әнін айту, мысалға, менсінбеушілік болады кейде қарсыластың әнін. Ол сыйламау деген болады. Өнерпаз болғаннан кейін осындай болу керек деп ойлаймын. Сен үлкен жауапкершілікпен қарап, Ғаділбектің әнін өте керемет орындағаныңа ол сенің сыйластығың белгісі болып тұр. Соны көрсеттің. Рахмет саған. Бейбітжан. Әдіш. Бүгін осы жерде екі жігіттің біздің жұлдыздарымыздың, бауырларымыздың керемет достығынан қос басқа бір әдемі сыйластығында көрдік, бір-біріне қосылып отыру, шоу жасау бізді шынымен өте көңілімізді көтергендерге рахмет. Енді Ғаділбекке келетін болсақ, бейбіттің әнін енді батыста бір сөз бар еді ғой, картоп жарт деген ба, бір жарды деген бір деген болушы еді ғой. Сол сияқты бүгін картоп жарт деген сахнадан жарды бүгін біздің Ғаділбек. Ырза болдым мен. Өзін тартты енді бәрін. Аман бол, Ғаділбек, сені сындырдың. Бүгін Мадина ханым қарап отырсыз ғой, екі жақтан батыстық дерби болып жатыр. Жарыс көріп отырсыз, иә? Не, енді бұл жобаның аты жекпе-жек. Енді жігіттер білді өздері. Достық әрине бар, әріптестік бар, сыйластық бар. Бірақ бұл жекпе-жек. Мен Ғаділбек туралы айтқым келіп тұр. Мен жаңа ғана тіпті орнымда отыра алмай билеп кеттім. Мен түсіндім, неге Ғаділбек Жанайдың концерттері үнемі осылай картоп жарып, халықты билетіп, шулатып өтетін. Өйткені ол Ғаділбектің өзінің энергетикасы. Ол сахнада саспайды екен, еш қысылмайды екен, өзін өтте емін еркін ұстайды, өтте шынайы ашық ұстайды. Негізі қазір біз өзіміз отырып осы жерде, біз баға адам бұрын біз өзімізге үлкен тәжірибе алып жатырмыз. Ғаділбек, рахмет саған. Бейбітке де рахмет айтқым келеді, өйткені өздеріңіздің болмыстарыңызды бір жоғалтпай, өйткені жекпе-жек деп қысылып қалуға да болады. Қалай болады деп. Шынайы өздері қалай, тура солай. Өйткені олар өздері жекпе-жек болғанымен тура соны бұл жобаны солай қабылдап жатқан жоқ. Сол үшін жігіттерге рахмет, көп-көп сәттілік екеулеріңізге де. Енді расында өте таңғалып та, тамсанып та, қызығып та отырым. Расында мен келесі енді жоба, келесі тур болады ғой сет. Мен Мейрамбек шақыршы, мен де қатысқым келіп тұр осылай. Шақырайықшы. Барамын, мен келемін. Қарсылас ретінде кімді көргіңіз келеді сізді шақырсақ? Мейрамбек мырза қолдаса сізді шақырамыз, және сізге біз қарсылас тауып беруіміз керек. Бірақ оны сіз айтасыз, кім ретінде? Кез келген мен дайынмын. Оо! Қарсылас әнші бар ма негізі өзге мәдинаға? Жоқ сияқты ғой эстрадада. Жақсы, жақсы, мінекей. Не деген сенімділік, жұлдызды жекпе-жекке барлық әншілер осындай күшпен келсе деген ойдамыз. Қошеметтеріміз Мадина Садуақасова. Бәрекелді, біз екінші кезеңді қорытындыладық. Рахмет, Ғаділбек жаңа шығарып саламыз. Бәрекелді, екі айналым артта қалды. Кезекте үшінші кезең, ең тартысты кезең, шешуші кезең. Өйткені үшінші кезеңнен кейін біз бүгінгі жұлдызды жекпе-жектің жеңімпазын анықтайтын боламыз. Жауапты сәт десек те болады. Үшінші кезеңді бастамас бұрын қос бірдей орындаушыны ортаға шақырамыз. Үшінші кезеңнің ережесі бойынша қос бірдей орындаушыға тапсырманы Мейрамбек Беспаев мырза берген болатын. Біздің әншілеріміз тапсырмаларын алды. Дайындалуға рұқсат, сахнаның сыртында шығарып салайық. Біздің қатысушыларымыз дайындаламыз дегенше ортада тамаша бір орындаушы қызды шақырып келіп отыр. Қарсы алыңыздар, алдарыңызда Айдана Меденова.
Ал, қазылар алқасы дайынсыздар ма? Көрермендер дайынсыздар ма? Үшінші кезең. Үшінші кезеңді бастайтын бізде Бейбіт Көшқалиев. Аққу арман әнімен қабыл алыңыздар. Жүрегім
Саған тең едің жаным, сен едің жаным, акуам. Ұштан көгімге самға, жүзе көлім бар қанда, қонар айдының болса, акуам, арман бар ма? Арман акуам деді, аппақ пәктігің беді. Шалқап шаттығым мені, кездескен кезде, жүздескен көзмен. Аңсап көлге шығым келді, бірге шығым келді, акуа. Ұштан көгімде сам, көлім бар қандай, қонар айдының болса, акуа, арман бар ма? Бейбіт Қошқалиев. Бүгін негізі бейбіт айтып жатырмыз ғой. Көптеген әндердің жаңа қырынан естіп жатырмыз, жаңа тыныс беріп жатыр деп. Нұрлан Өнербаев ағамыздың Ақуарман әні. Біздің жас толқын, жас буын білмейтін шығар, естімеген шығар. Бірақ та бүгін бейбіттің орындауында дәл осы тамаша әнмен таныс болдыңыздар. Ерекше. Жақсы, олай болса шығарып саламыз Бейбіт Қошқалиевті. Ортаға Ғаділбек Жаңайды шақырамын. Ғаділбек Жаңай. Енді көрдің Ғаділбек, бейбіт тамаша Аққуарман әнді орындап берді. Саған қандай тапсырма түсті? Маған негізі халық әні түскен еді негізі. Аха. Бірақ мен осы жақында бір ән естідім да. Бұл әнді шынында айтайын, қандай мүмкіндікте орындауымды біліп тұрған жоқпын дәл қазір. Бірақ маңызды емес болып тұрды ол негізі. Бірақ бұл әннің мен сөздеріне және осындай мағынан әндер эфирден көбірек кетсе екен деген оймен айтын беріп тұр. Жақсы, қандай ән? Бұл ән Мейрамбек ағамыз бен Медеу ағамыздың дуэтінен шыққан тамаша ән. Сағындым деп аталатын. Мен рұқсат болса, ағадан рұқсат сұрағым келіп тұр, осы әнді орындағым келіп тұр, шынымды айтсам. Тапсырмадан тыс орындауға рұқсат қой. Сіздің әніңізді орындайын деп жатыр. Сен мен жекпе-жекке шақырып тұрсың ба, не болды? Енді мен сенің орындауыңдағы әнді орындау керек қойсың. Әрине, біз тыңдағымыз келеді. Бұндай әдемі әндерді айтам деп тұрған кезде тыңдайық та бәріміз. Жақсы. Сағындым деген ән Ғаділбек Жаңайдың орындауында. Қабыл алыңыздар. Ренат ағамызды,
ортаға шақырамыз. Сүйемелдеумен Ринат Гайзин. Сәлт дастырды жоғалсақ, не болды?
Шұбарландай тіліміз, тұмандандай дініміз. Тілмен дінді жоғалсақ, не болады ау күніміз? Ринат Гайсин, маэстро, рахмет. Ринат Гайсин, Гадылбек Жаңай. Сағынды мәні болатын алдарыңызды. Рахмет сізге, Ринат Мұрза. Гадылбек ортаға келсен. Гадылбек Жаңай және Бейбіт Қошқалиевті ортаға шақырамыз. Үшінші кезең осымен аяқталды. Ең шешуші сәт, ең шешуші кезең. Дауыс бермес бұрын қазар алқасын пікірін тыңдайық. Арман Мырза, қысқа нұсқа. Бейбітке келетін болсақ, Бейбіт, жарайсың. Бүкіл әнді жақсы айтып шықты, тоналистен шыққан жоқ. Жарайсың, Бейбіт. Енді Ғаділбекке келетін болсақ, Ғаділбектер мына соңғы әнді керемет айтып шықты жүрекпен. Жарайсың, Ғаділбек. Жақсы. Саят аға. Жалпы, Бейбіт, енді ризамын. Әдем орындадың, ешқандай нотадан ауытқуы жоқ, барлығы керемет. Өзім бүгінгі өзіңнің еңбегіңе дайындалғыңа барлығына разы болдым. Ал енді Ғаділбекке келетін болсақ, бұны айту керек па, керек емесе, бірақ кейгейде болады. Біреудің қателігін бір жақсылықтар үшін болмаса, өнер үшін кешіретін күндер болады. Осы Ғаділбекке мен өзім бір өкпелеп жүрген кездерім бар еді, бірақ бүгінгі ән салғаныңа қарап соның бәрін кешірдім. Ризамын. Әдем орындадым, барлығы керемет. Жақсы. Сәкен Мырза. Рахмет, Саят аға. Нұрлан Өнербаев ағамыз жетер жеріне жеткізіп орындаған Аққуарман әнін жаңа интерпретацияда орындап, жаңа үлгіде бізге әсіресе бізден кейінгі жастарға жеткізе білген Бейбіт, саған разылығымды білдірем. Аққуарман деп барлығымызды, баршамызды ұстатырған бір тәтті мұңға бөлеп тастадың. Ал Ғаділбекке келетін болсақ, Ғадөш, өзің жан-жақты әнші екеніңді бүгін дәлелдедің. Мына әнді барлық мүмкіндіктеріңді пайдаланып, дауысыңды, тамағыңды, кеудеңді, барлық тыныс жолдарыңды дұрыс пайдалана біліп, екінші октаваның, қателеспесем, си бемоль деген нотасын алып, өте жоғары нотаны алып, жүрекке салып кеп жүрген кезде тұла бойымыз түршіп кетті. Еркек басымызбен Саят екеуміздің көзімізден жас мөлт-мөлт ете қалды. Шынында жан айғайыңды, жалпы тек қана өзіңнің жан айғайың емес, қазақтың жан айғайын Медеу Арынбаев ағамыз бен Мейрамбек Беспаев досым жеткізген болса, сен асыра жеткіздің деп айтып, айтуға толық негіз бар деп ойлайын. Рахмет, сен сендірдің. Мадина ханым, сіз екінші кезеңде орныңыздан тұрып биледіңіз, бірақ үшінші кезеңде билеуге де мүмкіндік болған жоқ. Екі тараптан да тамаша әуенді лирикалық әндер, ойландыратын мазмұны терең әндер болды әсіресе. Тағы да айтып өткім келіп тұр, өте керемет жоба. Өте керемет жоба. Арасында да Бейбіт әнді шырқаған кезде ту шіркін Нұрлан ағаның әні қалай жарасып тұр.
Бейбіттің өзіндік орындау мәнері бар. Заманауи сонда таза эстрада. Таза эстрада қазіргі, енді қайлай айтсам екен, фирма дейміз ғой енді. Сондай бір үнінде, сондай бір ноталары бар, иірімдері бар. Заманауи, иә. Өте сондай жүрегімен қабылдадым. Ал енді Ғаділбек, сен бүгін билеттің де, жүректі елжіреттің де, терең ойға да батырдың. Енді расында сен нағыз артисің, Ғаділбек. Мен ешқандай күмәнім жоқ. Сен айтып отырмын ғой, алдында айттым. Сен ашық өзіңнің сезіміңді жасырмай, қысылмай айтып бере аласың. Оған сенің мүмкіндігің де, дауыстың мүмкіндігі де, жүрегің де, орындау мәнерің де барлығы бар. Мен екеулеріңізге өте-өте ризам мен бүгін. Рахмет деп айтқым келеді ұйымдастырушыларға. Мейрамбек, саған рахмет айтқым келеді. Осындай біздің эстрадамыз, біздің өнеріміз расында да бір той деңгейіне жасырмай қояйын, не істейміз жасырып. Бүйтіп түсіп бара жатқан кезде, Мейрамбек, сен осындай жобаны ойлап алып келіп, осындай жобаны бізге өнер адамдар, әншілер болсын, сазгерлер болсын, мінекей осы жерде тыңдарман болсын, бүкіл қазаққа алып келіп жатқаныңа мен ризамын. Біріншіден, екіншіден, өте сапалы, өте сапалы жоба, өте керек жоба, өте керек жоба. Сондықтан да мен тек қана екі жігітке де мен ештеңе қоймауға бол, екеулеріңіздің атын жазам, иә? Болады ғой, иә? Жалпы. Жоқ, біреуді қою керек. Айтсам бола ма? Бүгін келгеніме өкініп отырмын мен негізі. Біреуді ренжітіп қоям ба деп. Иә, өткені қайсына дауысымды берерін білмей отырмын. Нерде тығылып жазасыңдар дейді, соған қуанып отырмын бірақ. Иә, белгісіз есімдеріңіз. Ол одай емес қой мәселе, расында. Ол тығылып жазғанда одай емес. Жалпы қалай жазам мен? Солғы қолым бармай отыр жазуға. Бейбітті ойлап кетем, бейбітті жазайын десем, Ғаділбекті ойлап. Жоқ, бұл жерде бәрімізге бауыр. Сол моменті кішкене. Мадинка, бұл жерде жұлдыздардың бәрі халықтың жүрегінен бұрыннан орын алып қойған. Біз бүгін бұл жерде біреуің төмен, біреуің жақсы деп баға берейін деп отқан жоқпыз. Бұл вокалды конкурс емес. Бұл тек қана әдемі бағдарлама, мықтылардың концерті деп айттық қой бағана. Сондықтан бұл жерде келесі бағдарламаға бір әртісіміз өтпей жатса, ол сөз емес, ол концертін өнерден кетті, болмаса ол төмен болып қалды, болмаса концертін жалғастырмайды деген мәселе емес. Сондықтан бұл жерде тек қана келесі бағдарламаға кімді көргілеріңіз келеді, солай түсінсеңіздер болады. Мен ойымды айтсам болам осы жерде. Енді ондай болмай жатыр. Кімнен жаңалық күтесің келесі бағдарламада деген сияқты бар. Аға, мен бір ауыз айтып жіберейінші. Тұра тұршы сен. Жоқ, сен айтпайсың. Тұра тұршы. Тұра тұршы. Сен үндемеш, жаңаған айтып болды. Сен айтатын нәрсеңді айтып тастадың. Айтып тастадың жаңаған әніңмен. Үш ән айтты ғой енді. Ринат ғайсен айтсыншы, Ұлықпан аға екеуі. Ринат аға демала тұрсын қазір, сүйемелдеді ғой. Ұлықпан ағамызға сөз кезегін берсек. Ұлықпан аға. Ұлықпан аға шаршап отырған сияқты ғой. Не айтарын білмедім, шын айтсам. Бейбіт өте жақсы орындап шықтың. Шынымен Нұрланның әнін, Нұрлан ағамыздың әнін өте әдемі орындадың. Жылама жанды жақсы орындадың. Ғаділбек, бейбіттің жаңағы чезбелейтін ана өлеңі бар ғой жаңағы. На-на-най-най дегенді. Біраз шайдың, бірақ ана, мен ойлаймын, бірақ сен шоу жасадың. Биді де қатырдың, мынандай денемен секіріп билеу енді білмеймін. Соны сөйлеме ұнады. Лұқпан аға, Лұқпан аға. Ана Ғаділбек сахнадан бері қарай, орта қарай жүгіріп жатқанда мына көрермендерге қарай секіре ме деп зәрем қалмады мен. Сол айтам. Қалай қағып алады мені? Құлап кетем ба деп. Жанкерлер. Қағып алмай қалады ау, анандай вест енді. Мен секірмеймін ғой, біліп тұрмын ғой негізі. Енді би енді бізге жараспайды енді, бірақ енді айтып бүйтіп бірдеме жасадың енді. Сау бол, рахмет. А бірақ мына соңғы әнім, соңғы әнім кәдімгі мен шынымен қанша әндерді естісем, соңғы кезде студияда бастығы алып шықпайтынға көшкенмін. Естімеппін. Жаңа сенің аузынан естідім, бірінші маған қатты өтіп кетті. Енді Мейрамбек пен Медеудің орындауындағы ән көрінеді. Иә. Енді бұлар өтпей қалады ау осы сенен кейін. Жоқ, негізі Ғаділбектің сұрағысы келіп тұрғаны, осы әнді біз маған беріңіздерші. Бүгін бір бірінен ән сұрап жатыр ғой барлығы. Ғаділбек, молодец. Шынымен соңғы не сені өте қатты мені ойландырып тастады. Кәдімгідей көтергенің, кәдімгі жанды жеп айтқаның көзге жас үйірілді. Рахмет саған. Жақсы. Рахмет, қонаға.
Ғатыбек сұраса да бермейін, бұл әнге өзім әрең жеткім негіз. Медеу ағамен түгетеді іште. Қойыңдар ондай десе. Қойыңдар ондай. Жақсы, Ринат Мырза. Енді, мына бірінші кезеңде, шынан да бейбіт жақсы ән шырқады. Енді, шынан да бір екінші кезеңден кейін бір бірге бір деген бір есеп болған сияқты. Қазір енді, шынан да өзім Ғаділбекке шеберлеген кезде басқаша болған сияқты. Бейбіт ұмытып қалған әнді жаңа бір тыңыспен алып келген кезде ол да бір жаңалық болды, иә. Мен айтатын кетедім, мынау Ғаділбекке шеберлеген кезде сол кезде мен бір анда-санда бір Сәкен Майғазиевтің дауысын естілген сияқтымын да. Мынау тембрі, иә, өйткені Сәкенде бір сондай бір сиқырлы бір тембр бар. Ол төменгі дауысында да айталады, жоғары дауысында да айталады. Диапазон деген ол деген ең сондай бір манағы диапазон деген ол ең үлкен бір қабілет жақты әншіде. Сол үшін мен бейбіт айтқан кезде одада бір Сәкеннің де бір дыбыстарын естіген сияқтымын. Ал мысалы Ғаділбек жоғары айтқан кезде сол кезде бір Сәкеннің де бір естіген сияқтымын. Сол үшін мен екеуде де маған жақын, екеуде де маған бір тең болды осы үшінші кезеңде. Сол мүмкіндік болса өзімнің есебім енді қалай айтайын сізге, бірге бір болды. Жақсы, ал Менімек Мырза, сізден жақсы бір пікір болсын, артынша дауыс беруге көшеміз. Көп рахмет, мен енді пікірімді біраз айтып отырмын ғой. Жаңа бұл жігіттер екеуі де бауыр, бәрімізге дос. Бұл жігіттерді халық жақсы көреді, және де халықтың махаббатына мәңгілікке ие болған жігіттер. Құдай денсаулық берсін, осы жігіттерге творчестволық табыс тілейміз. Әлде болса жақсы-жақсы әндеріңізді айта беріңіздер, осы биіктеріңізден, тұғырларыңыздан түспеңіздер. Алла абыройларыңызды Алла сақтасын, аман болыңыздар. Жақсылап, рахмет. Енді құрметті көрермендер, жанкүйерлер, жақсылап жанкүйерлік танытыңыздар, қолдаңыздар өнерпаздарыңызды. Ең шешуші кезеңге келіп жеттік. Құрметті қазылар алқасы, алдарыңызда қағаз тұр, қағаздың жанында конверт тұр. Қағазға жеңімпаздың есімін жазыңыз да, конвертке салып Мейрамбек Мырзаға беріңіздер. Және Мейрамбек Мырза барлық конверттегі есімдерді оқып, сана жүргізіп, жеңімпазды анықтайтын болады. Жұлдызды жекпе-жектің бүгінгі санында кім ширек финалға жолдама алатынын барлығымыз бізге бірер сәттен кейін еститін боламыз. Сонымен жанкүйерлер, қолдаушылар, өте жауапты сәт. Әрине, жасырын түрде жүреді, құпия түрде. Кім-кімге дауыс бергені бізге белгісіз болып қалады, өйткені есімдері жазылмаған, тек қана жеңімпаздың есімі жазылады. Әділ қазылар алқасы шешімін шығарамыз дегенше, біз бүгінгі сайысқа түскен екі мықтының жүріп өткен жолына шолу жасаймыз. Тамашалайық. Жаным, кінәлі мағым,
таңым, сенің де келер бір көктемім. Жылама жаным, кінәламағым, тағдырыңның сені мұңдеткенін. Жылама жаным, атады таңым, сенің де келер бір көктемім. Мен болам жаным керегің, әрімді саған шырқап келдім. Қайтесің жаным бейбітті, қаласаң билеп беремін. Кескен көзмен аңса көлге шығым келді, бірге шығым келді. Аққуа ұштан көгімде самға жүзер көлім бар қанда. Сонымен Мадина ханым шешімін шығарды, Ринат мырза да шешімді шығарды, Лұқпан мырза жазды, Сәкен мырза жазып берді, Саят мырза. Ал қобалжубар әрине басында бірінші кезеңде ойын сияқты, концерт сияқты басталған еді. Керемет екінші кезең, және бірақ үшінші кезеңде қос бірдей әншінің әлеуеті және бүгінгі жарысқа деген дайындығын көрдіңіздер. Сен түр мен атайын, бірінен бірі қалғысы келмейді, келесі айналымға жолдама алғысы келеді. Сонымен бағана Мадина ханым да айтып жатты, иә, Ринат мырзаның шәкірті жеңе ма, немесе Лұқпан ағамыздың шәкірті жеңе ма? Әрине бұл қалжың, қалжың. Екеуінің біреуі ғана өтеді, екеуі өтеді деген болмайды, ереже сондай. Бүгін оптимистік әндер, көңіл көтеретін әндер айтқан біздің бейбіт жолдама ала ма, әлде көрермендердің айтуы бойынша пессимистік әндер айтатын Ғаділбек жолдама ала ма? Лирикалық десек те болады мүмкін. Бізде терминмен сөйлей бастадық қазір. Өткені Сәкен ағамыз да бүгінгі бағдарламада тек қана музыкалық терминдермен сөйледі. Кейбір көрермендеріміз аң-таң болып отқан сияқты. Қалай түсінсек болады бұл сөздерді деп. Жақсы. Мейрамбек мырза ұзақ санады. Жанкүйерлер, ширек финалға кім өтсін дейсіздер? Мерім бәға шешін, ет айтып ба. Мен бейбіт өтсе екен дейм, шын мен де. Жа-жа, Ғаділбек олай сегі олмайды. Әділ болсыншы бәрі. Сонымен, қорытынды сөз сізде, Мейрамбек мырза. Тыныштық, тыныштық. Сендер келісіп ағасындар ма?
үште үш болып тұр. Енді ереже бойынша ұпай саны тең болған жағдайда шешуші дауысты өзіңіз бересіз. Бағдарламаның модераторы ретінде. Бүгінгі жеңімпазды Мейрамбек Беспаев мырза анықтайды. Бейбітке беріңізші аға, бейбітке. Жоқ, әділ болмайды. Жоқ, үлкен мен шынменде. Жоқ. Олай болмайды. Бәрі әділ болсын. Әділ болсын. Мен бейбіттің өткен қалап тұр. Жоқ, жоқ. Әділ болмайды. Сонда ниетпен келді. Жоқ, бейбіт те сенің өткен қалап тұр. Бейбіт те сенің өткен болмайды ғой. Бейбіт өткен қалап тұр. Енді жол үлкен бейбіт. Сенде Инстаграмда өте қиын жағдай екен бұл. Екеуі де бауыры. Сенде Инстаграмда подписчик көп. Бейбітке беріңізші аға. Мен сұранам шынымен. Радош, олай болмасын. Болмайды. Мейрамбек, олай болмайды. Болмайды. Бәрі болсын. Сонымен Мейрамбек мырза. Мен енді келесі бағдарламада деп айтайын. Иә. Бүгін ешкім жеңілген жоқ мен үшін. Өйткені қазылар, алқалаушылар солай шешіп отыр. Ешкім жеңілген жоқ. Құдай куә, мына үште үш кез келген адам тексерсе де болады. Мен келесі бағдарламада Ғаділбек Жаңайды көріп көрем. Құттықтап қойсаңыздар болады бір-бірлеріңізді. Құрметті көрермендер, жұлдызды жекпе-жектің көрермендері, бүгінгі бағдарламамыздың санында жеңіске Ғаділбек Жаңа жетті. Бүгінгі бағдарламамызда ал жалпы оларда өнерде терезесі тең, жақын достар, бауырлар, негізі қазылар алқасы тең деп шешкен болатын. Әрине ереже болғаннан кейін бір жеңімпаз болу керек. Біз Ғаділбек Жаңайды ширек финалда күтеміз. Бейбіт Қошқалиевке қошеметтеріміз, аямаңыздар, тамаша өнер көрсетті. Дәл осы жерде Ғаділбекке сұрақ, жеңімпаз ретінде ширек финалда кіммен шыққыңыз келеді? Қарсылас ретінде. Бейбіттен қайта шықсам бола ма аға? Жоқ, Бейбіт енді сізге жанкүйер болып, сіздің қолдаушыңыз болып келеді. Енді Бейбіт қолдаушың болып келеді сенің. Ақылшың болып келеді, кеңесшің болып келеді. Бейіретесің ғой. Кіммен? Мен енді бұйырған кісімен шықтым. Іштей болады ғой бір, осымен кездессем екен бір. Бәрімен кездесе бергім келеді мен. Барлығымен. Мадина ханым айтты, кез келгенмен кездессем ешкім таңдамаймын. Бәрін жақсы көремін. Енді нақты. Дастан Оразбеков бар, тағы да біраз жігіттер бар ғой қатысып жатқан сайысқа енді. Тізімі өте ұзақ. Қайрат Нұртас бар, Төреғали Төрәлі бар, кете береді енді. Нақты айта алмай тұрмын шынымен. Білмей тұрмын. Кім бұйырады сол мен сол кісіні. Жақсы онда қинамай қояйық. Қазіргі эйфориямен айта алмай отыр. Жарайды, шын жүректен құттықтап қояйық Ғаділбек Жаңайды. Құрметті хабар арнасы көрермендері, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі аптада дәл осы сағатта, дәл осы студияда жұлдызды жекпе-жекте жүздескенше дейміз.